Сәлем балалар, бүгін мен сендермен ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамы туралы өтетін боламын. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты Наурыз мейрамы туралы түсінік беру арқылы қазақ халқының салт-дәстүрін көрсету және оны құрметтей білуге үйрету. Ұлыстың ұлы күні Наурыз құтты болсын. Тарихи тамыры тереңге бойлаған әз-Наурыз дана халқымызды қай кезде де еңсесі биік, елдіктің іргетасы сөгілмес, бірліктің, ырыс пен ынтымақтың мерекесі болып келген. Қазақстан халқы үшін Наурыз мейрамы көктем мен жаңаруды айшықтайтын мерейі тасыған ұлы мереке. Наурыз көктемгі жаңарудың, ақ пейіл мен татулықтың мерекесі. Наурыз айында күн ұзарып, түн қысқарады, күн көзінің шуағы молаяды, қар еріп, жылғалардан су ағады. Көктем көңілді мезгіл, көктемде жауын-шашын мол болады. Ал балалар, мына жұмбақтың жауабын бірге шешіп көрейік. Дәмді тағамдарды жинайды, қонақтарды көңілдене сыйлайды. Бұл не деп ойлайсыңдар балалар? Әрине, ол дастархан. Ал енді дастарханға қандай қазақтың ұлттық тағамдары қойылады? Дастарханға Наурыз мерекесінде алдымен наурыз көже, бауырсақ, құрт, май, ірімшік, шелпек, қымыз, шұбат, айран, уыз, бесбармақ, қазы, қарта, жалжая және де тағы басқа тағамдар қойылады. Наурыз мерекесінде қазақтың салт-дәстүрлері көрсетіледі. Қазақтың салт-дәстүрлеріне тұсаукесер, сүндет той, бесік той, сырға салу, қыз ұзату, беташар секілді ұлттық қазақтың рәсімдері жатады. Және де қазақтың ұлттық ойындары да ойнатылады. Оған қыз қуу, теңге ілу, аударыспақ, бәйге немесе ат жарысы, көкпар, алтыбақан ойындары ойналады. Ақ ниетпен өткенге салауат айтып, ақ тілекпен жаңа наурызды қарсы алайық. Отанымызға береке, халқымызға игілік, мемлекетімізге молшылық, ал әр шаңыраққа бақыт пен шаттық тілейміз. Еліміз өркен жайып, наурыз баршамызға ынтымақ пен сәттілік алып келсін. Наурыздың өзіне тән салтына, бағына отырып, әрбіріміз өткен жылға өкпемізді ұмытып татуласайық. Үлкендердің ақ батасын алып, бір-бірімізге ізгі тілек айтайық. Наурызда айтылған жақсы тілектер орындалады деп жатады. Наурыз баршамызға құтты болсын. Көктемде табиғат, жер-дүние жаңарады. Тіршілік атаулы оянатын көктем мезгілінің ұлы мерекесі Наурыз мерекесі. Наурыз құтты болсын, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, пәле-жала жерге еніп, қайда барсақ жол болсын деп бұрынғы ата-бабаларымыз бата жасап бет сипаған. Бұдан артық қандай ақ тілек болуы мүмкін? Әр отбасында тыныштық, татулық, береке болсын, ырыс несібелеріміз мол болсын. Наурыз құттың ұлы күні Наурыз мейрамы құтты болсын.